Kazak Teknoloji Üniversitesi Business Üniversitesi Ekonomik Fakültesi Menajment және Туризм кафедрасы ресми және дипломатиялық қабылдауларда қызмет көрсету пәні бойынша 8-ші тақырып қабылдау түрлері. Дипломатиялық қабылдау. Дипломатиялық қабылдаулар бұл толық қызмет көрсететін банкеттің түрі. Бұл банкеттер қатаң ресми болып табылады. Дипломатиялық қабылдаулар ұлттық мейрамдарды, маңызды мерейтойларды, халықаралық келісімдерге, шарттарға қол қойылған күндерді, мемлекеттердің жекелеген өкілдері, ғалымдар мен мәдениет қайраткерлері үшін қонақжайлылық белгісі ретінде және тағы басқа еске алу, сондай ақ күнделікті дипломатиялық жұмыс режимінде кез келген іс-шараларға қарамастан өткізіледі. Дипломатиялық қабылдаулар ең жақсы мейрамханаларда немесе мемлекеттік ұйымдар мен миссиялардың арнайы үй-жайларында өткізіледі. Хаттама мемлекеттік органдар мен дипломатиялық миссиялар сондай-ақ халықаралық байланыстағы лауазымды адамдар ұсынатын ережелер, дәстүрлер мен конвенциялар жиынтығын білдіреді. Халықаралық байланыста хаттаманы сақтау міндетті болып табылады. Алайда халықаралық протоколдың жалпы ережелерін тастай сақтай отырып, әр ел ұлттық ерекшеліктерді, әдет-ғұрыптарды және тағы да басқаларды ескере отырып, өзіндік өзгерістер жасай алады. Дипломатиялық қабылдауларға тек ресми лауазымдағы адамдар шақырылады. Мұндай банкеттерде қатысушылардың әлеуметтік мәртебесі, құрмет атағына және жасына басымдылық беріледі. Банкетті қабылдауға шақыру, оны басқаруға беруге құқығы жоқ нақты адамға бағытталған. Себебі қонақтарды үстелге отырғызу тәртібі қонақтар атқаратын орындарға байланысты анықталады. Шақыру үшін шақырушылардың аты жөні мен атаулары сәйкес келетін арнайы баспа бланкілері қолданылады. Шақырылғандардың әйелдеріне бөлек шақырулар жіберілмейді, бірақ ер адамдарға шақыру ерлі зайыптылармен бірге шақырылатындығы көрсетіледі. Және керісінше, шақырушылар әрқашан үшінші жақта шақыру құрметіне ие деген сөзді қолдана отырып жазылады. Шақыру қағаздарында киім үлгісін қабылдау түрін, оны өткізу уақыты мен орнын көрсету ұсынылады. Төмендегі шақыруларда RSVP хаттары қойылады. Бұл шақыру қабылданғанын растау туралы сұранысты білдіреді. Шақыру қабылдау немесе бас тарту келесідей болуы мүмкін. Бұл жерде ресми шақырудың үлгісі көрсетілген. Келесі үлгі бұл ресми шақырудың қабылдау үлгісі көрсетілген. Келесі хаттамада бұл ресми шақырудың бас тарту үлгісі көрсетілген. Таңғы ас, түскі ас және кешкі ас сияқты қабылдаулар үшін шақырулар 1,5-2 аптадан кешіктірілмей жіберіледі. Ал қабылдауды ұйымдастырушы адамның лауазымы неғұрлым жоғары болса, соғұрлым оның шақыруына жауап тезірек жіберіледі. Әдетте шақыруды алғаннан кейін 3-5 күн өткен соң жауап беру әдетке айналған. Визитка жіберілгеннен гөрі хат немесе ашық хат арқылы жауап берген жақсы. Кейбір елдерде визиткасымен жауап беру әдепсіз болып саналады. Техниканың келесі түрлері бар. Таңғы ас 12-15 сағат аралығында, көбінесе 12:30-дан 13:30 аралығында ұйымдастырылады және 1,5 сағатқа дейін созылады. Оның 45-50 минуттары шақырушылар үстел басында, ал 15-30 минуттары кофеге бөлінеді. Таңғы ас мәзіріне салқын тіске басарлардың бір немесе екі түрі, бір ыстық балық тағамы, бір ыстық ет тағамы, десерт кіреді.
Sorpağa kızmet etu alınıp tastalmaydı. Tangı as aldında şırındar sunuladı. Tangı as kofemen nemese şaymen ayaktaladı. Tangı as kaldıru bastaması bastı konakka arnalgan. Şay ayelder üçün saat 16'dan 18'ge deyin uyumdastırıladı. Bırak yer adamdardı şakıruğa buladı. Şayga kanditerlik önümdir, jemistir, şırındar, suumen jäne şiirek bütürbürotlar berildi. Büfet kabıldauı adette 17'den 20 saatka deyin jüzege asırıladı. Ol şamamen 2 saatka sozuladı. Üstülge salkın tağamdar, tokoştar, jemistir, şırındar, mineralı sular berildi. Кейде ыстық тағамдар ұсынылады. Қабылдау соңында балмұздақ, шампан және кофе беріледі. Коктейльді қабылдау 17 сағаттан 20 сағатқа дейін ұйымдастырылған. Бұл қабылдау шамамен ұсынумен аяқталады. Коктейль техникасының вариациясы стакан шампан және стакан шарап әдістері. Шампан Şarabatı ұлттық мейрамға елші кетуіне, делегация құрметіне және тағы да басқаларға ұйымдастырылады. Қабылдау кезінде қонақтарға шампан, шоколад, қуырылған жаңғақ беріледі. Кішкентай пирожныйларға да қызмет етуге болады. Қабылдау сағаты 12-де басталып, 13-те аяқталады. Шырыны шарап қабылдау бөлмесінде қонақтарға шарап, түрлі канапе, тартлеткалар, жемістер беріледі. Қабылдау сағат 12-де басталып, 13-те аяқталады. Журфик қабылдауы бұл француз тілінен аударғанда дәл уақыт дегенді білдіреді. Қыс немесе күз мезгілінде аптаның белгілі бір уақытында және күніне ұйымдастырылады. Қонақтарға тағамдар шырындар, су, ыстық сусындар ұсынылады. Журфиктер тіпті симпозиумдар мен конференциялардағы үзіліс кезінде қызмет ұйымдастыру үшін жиі қолданылады. Барбекю қабылдауы жазда көбінесе жексенбіде ашық ауада өткізіледі. Қонақтар сілекейімен қуырылған ет, шараптар мен алкогольсіз сусындар дәм тата алады. Түскі ас қабылдаудан ең құрметті түрі. Ол 19-дан 21 сағатқа дейін жұмсалады. Ол 2-2,5 сағатқа созылады. Оның ішінде 50-60 минут үстел басында, қалған уақыт бөлмеде өткізіледі. Мәзірде салқын тағамдар, сорпа, бір ыстық балық тамағы және бір ыстық ет тағамы десерт бар. Кешкі астан кейін кофе немесе шай басқа бөлмеде, қонақ бөлмеде берілуі мүмкін. Кейбір жағдайларда қатысушылардың тар шеңберінде өткізілетін түскі астан кейін бірден буфет түріндегі қабылдау ұйымдастырылады. Бұл адамдардың кең шеңберін шақыру мақсатында жасалады. Кешкі ас. Түскі астан айырмашылығы сағат 21-де және одан кейін басталады. Кейде ол театрдан кейін ұйымдастырылады. Қабылдаудың барлық түрлерінің мазыры ұлттық тағамдардың ерекшеліктерін, қабылдауға өкілдері қатысатын елдердің діни дәстүрлерін ескере отырып жасалады. Назарларыңызға рахмет.